Bastak. Hayırlı gün arkadaşlar. Sene bugün gelen konaklar. Benim isim Marat Şerif Besenov olam. Atana tırgınım, Atana kalasının tırgınımın. Ben bir şeyden bile geteyim dedim. Osu bugün prezentasyaga gelgen adamlar olsa, bir de bastanızlar çatka. Kınç adam gelgen karayışıra. Өте жақсы. Ал енді мен бүгін сіздерге презентацияға қазіргі кезде мысалы біз қанша ақша тауып жатсақ та сол ақшаны жеткізе алмаймыз. Мені көп ойландырған сол болды. Сонымен қатар осы 2017 жылы осы жобамен танысып компанияда істегеніме қазір міне 3 жыл болады. Мысалы, біз тапқан ақшамызды өндей алмаймыз, яғни көбейте де алмаймыз. Бұл компания сол ақшаны көбейтіп, үлкейтуге, өсіруге үйрететін болғаннан кейін, мысалы, бұл компанияда істесең, арманың мен мақсатыңа жете алатыныңа мені жете алатынын білемін. Мені қызықтырған бұл компанияда. Мені қызықтырғаны, мұнда мұраға қатып кетуге болады екен. Бәріміздің ойымыз келешекте балаларымызға, немерелерімізге мұрағат қалдыру. Егер де бизнес жасайын деп жатсаң, мысалы көп ақша керек болады. Мен өздеріңіз жақсы білесіздер, әлемде қазір дағдарыс болып жатыр мысалы. Соған тоқтай кеткім келеді. Қазір мысалы біз карантинде отырғаннан кейін біздер онлайн арқылы жұмыс істеп жатырмыз. Келешекте әлемде үлкен жұмыссыздық болады. Мысалға айтқанда, әлемдегі әлемдегі 10% ақшаны 10% адам 90% ақшаны иемденеді екен. Мысалы тұрсыз, Роберт Кийосакидің ақшағындағы микроадамында айтқандай, жұмысшы, кәсіпкер, және іскер, және инвестор. Жұмысшылар, мысалы, біз қанша жұмыс жасасақ та, ол ақшаны жұмыс істейміз де, сөйтіп жүріп, ақыры пенсияға шығып, онымен жетпейді. Кәсіпкер, мысалы, істесе, кәсіпкер, ол қасында жүріп, ол ақша істесе, еліне де егер істелмесе, істегенде денсаулықтарын құртады. Сол үшіншісі бизнесмендер. Төртіншісі ал енді қазір осы біздің компаниямыз тұтынушылар қоғамы әлемнің жаңа экономикалық революциясы. Революциясы. Көшбасшымыз Анатолий Федорович Ховрат. Компанияның бас директоры. Әлі бас директоры, жеке инвестор авторының негізін қалаушы, көп салалы кәсіпқой инвестор, бизнесмен, криптовалюта бағдарламасының авторы. Әлемдегі генералдар бейбітшілік үшін халықаралық бірлестігінің кеңесінің төрағасы. Әлем генералдар бейбітшілік үшін халықаралық бірлестігінің бейбітшілік көгерілісінің медалімен марапатталған. Енді мысалы криптовалюта бағдарламасы бізге не ұсынады? Мысалы, мұнда оқу бағдарламаларына қол жеткізілу, жаһандық инвестициялық портфельге ие болу, адамдық бағдарламасы бойынша пайыз алғанда бонусын алып отыру, профит бонус. Және реттелген және ашық қаржыландыру. Қаржыландыру активтерді ұлғайту. Сол туралы. Енді бірінші оқыту жағына тоқталатын болсақ, бұл әлемдік экономикалық революция үш құрамда бөлініп тұрады.
Skorunda bölgen turadı. Birincisi okutu, ikincisi birletken bilgisini yerege, üçüncüsü biznesden aynalısı olup. Mesela 2011 yılı kurulgan Anatoly Fedorovich Favratov'un жеке инвестор академиясы. Мысалы, қаржылық сауаттылықты арттыруға, дамытуға арналған интернет портал. Мысалы, қазіргі кезде 100 мыңнан астам адам студент оқып шығып, өздерінің жұмыстарын істеп жатыр. Алуан түрлі біздің компанияда алуан түрлі курстармен тренингтер өткізді. Соның ішінде оқу. Оқу ақпаратты өңірдіңдер. Бізде оқу ақпаратты өңірдіңдерінде жеке инвесторлардың 8 ережесі. Жеке инвесторларды алғашқы адамдардың жеке инвесторлардың дамуына 10-ақ деңгейінде жетуге болады. Соның кейін мысалы 1 доллардан миллион долларды қалай табуға болады. Капитализация негіздері. Бізге бірлесіндегі тренинг жеке инвесторлардың базалық өсімінің 12 курсы инвестициялық кәсіби онлайн курсы. Сонан кейін мысалы бізде инвесторға салушылар компаниядан екіншісі қаржылық ары қарай жетістірсін. Қаржы данышпан бизнес тренажері. Мысалы бұл тренажер бізде мысалы біз қанша ақша тауып бизнесімен тапсыратын болсақ бізде оқытпаған ешқашанда қалай ақша табуды үйретті, оны қалай үнемдеп қалай қырықтардан шығуға үйретті деген. Ал біздің мына бизнес тренажеріміз қазір адамдарды соған үйретеді. Мысалы қандай тығырықтардан қалай шығуға болады. Осының бәрі Анатолий 20 жылдық өзінің стажынан ойлап шығарған сабақтары. Коммуникация және командалық жұмыстар, көңіл көтеру, қайталау және әрекет арқылы жаңа идеялар қалыптастыру. Әке, дауысыңыз кішкене әлсіздеу деп отыр. Қаттырақ айтасыз ба? Енді бірлетке меншік иелігі үшіншісі. Салымшылар портфелі. Оны былтыр 2019 жылы наурыз айының 30 күні Алматы қаласында біз стартап еттік. Бұнда инвестициялық нарықтың 20 секторы бар. Олар мысалы білім беру, көп деңгейлі крауд инвестинг дамыту секторы, бизнестің келесі болу арқылы жүзеге асырылатын министрде әлеуметтік меншік секторы, денсаулық және ұзақ өмір сүруді дамыту секторы, инновациялық құрылысты дамыту секторы, банк секторы, қор нарықтары, валюта нарықтары, криптовалюта нарықтары и сақтандыру секторлары. Сонымен қатар жылжымайтын мүлік секторлары, инновациялық даму секторы, ауыл шаруашылығы және фермерлік дамыту секторлары, кәсіпкерлік, кооперативтік және әлеуметтік секторы, ғылыми секторы, мәдени секторы, қымбат бағалы, жартылай қымбат металдар секторы, ақиқаттар және жартылай қымбат бағалы бұйымдар секторы, ғарыш қадамы секторы и қайырымдылық болар. Олар мен біразына тоқтап кететін болсақ, біздің бағдарламамыз үш фазадан тұрады. Біріншісінің ашылуы 2019 жылы барлық кезең 8 кезеңнен тұрды. Оның ұзақтығы 6 айдан 12 айға шейін. Ол айналымда 30 миллиард криптовалюта жұмсалды. Екінші фазасы жобаның ашылуы криптовалютаның токендерінің жаһандық деңгейін сату. Оның ұзақтығы 8 айдан 17 айға шейін. 17 айға шейін созылады. Үшінші фазасы ол активтерді бағалау және ол 4-8 жылдың арасында болады. Солардың бірнеше мүне тоқтай кететін болсақ инновациялық көлік технологиялар. Ол автобус жолдарды 2014 жылы архитектор Анатолий Федорович Мицкий ойлап тапқан. Бұл жер көп
Өте аз мөлшерде бөлуді қажет етеді. Нарық көлемі 500 триллион ақш доллары болады. Бір шақырымның орташа бағасы 5 долларда 5-10 миллион арасында жұмсалады екен. Және экологиялық тиімді және қауіпсіз. Табиғатты сақтайды. Екінші қымбат металл, екінші мына қымбат металдар. Мысалы, қымбат металдарға біздің салған инвесторлар үшін ақшаларымыз, мысалы, золото, Урал золотосына, соның кейін Ганада, трейдинг золото, Танзанияда, соның кейін Ганада болған. Үшіншісі, базар технологиялары. Базар технологиясы компанияның негізін салған Минтер Варанов деген азамат. Ол, мысалы, бұл материалдар вулканның ыстық магнитін ұшырған тастардан жасалады. Ол жерде мысалы қазіргі кезде темірлер металдардың бағасы азайып бара жатыр. Сондықтан бұл материал шірімейді, тот тастайды. Сонан кейін бұны матадан бастап самолеттер жасауға космоста ұшатын ракеталар соның соңдарында қолдануға болады екен. Төртіншісі Сушимасы. Бұны ойлап шығарған Алекс Яновский өзімен ала кеттеген форматта жоспарланған мерекханасы. Басты мақсаты әлемде 10 жылдың ішінде 50 мыңдай мерекхана салу. Компанияның болжамы капиталдандыруы 100-200 мың ақш долларына құрайды. Бесіншісі Китмар фильм өндірісі. Бұны ойлап шығарған біздің Қырғызстанның азаматы Нұрлан Мамекеев деген азамат. Бұл киноны ол өмір мысалы Қытай мен Үндістанда жақсы қабылдайтын болғаннан кейін қазір Айдақыр адам деген фильм түсіріп жатыр. Келесі жылдан бастап олар енді мысалы Қытайдың Үндістанның кино нарықтарында шығарылатын болады. Сонан кейін алтыншымыз онлайн платформасы. Шикат онлайн платформасын оның ойлап шығарған өзіміздің жерлесіміз Серік Төрекеш және Десятов деген азамат. Мысалы бұл приложение телефонға орнатып аламыз да сол арқылы кәсіпкерлер мен тұтынушыларға арналған әлемдегі әйімінде адалдықпен басқару жүйесі. Және бізде бұл бюджетті үнемдеуге және жеке қаржыны дұрыс басқаруға көмектеседі. Сонан кейінгісі жоғары сапалы алмаз. Мысалы бұл алмазды жоғары сапалы алмаз қолданысы әр жерде мысалы медицинадан бастап біздің мына алтын қазы қорында да алмазды қолданады екен. Сондықтан бұның қажеттілігі өте көп. Сонан кейінгіміз жылжымайтын мүліктер. Мысалы Пхукет қаласында жылжымайтын мүліктен жер алып сонда апартаменттер салып жатырмыз. Сонан кейін Краснодар өлкесінде тоже Қара теңіздің маңында сондай гостиницалар салып жатыр. Келешекте осының бәрі біздерге пайда әкелетін болады. Криптовалют дегеніміз это крипто деген сөз это шифрование, а валюта это цифрлық қымбат қағаз мысалы. Блокчейн дегеніміз блокчейн мысалы ол архив енді жай тілмен айтқанда архив мысалы біздің бәрі ақпараттарымызды сақтап отырады. Мысалы банкта біз қағаз жүзінде толтыратын болсақ егер банкпен бірнеке болып қалғанда оның бәрі жойылып кетеді. Ал енді блокчейн ол мысалы айтайық бір 20 шақты сервер болады. Сонда мысалы бір компьютерде жоғалып кететін болса қалғанда қалады. Блокчейн деген ол. Енді мысалы инвестиция Америка және Россия қарызындағы инвестиция. Мысалы біз Apple, Google, Яндекс,
Amazon, McDonald's, Visa'larda akçalarını satıp alganız. Hazır dostlarda biz üzü dostlarda kullanamız. Yedi üçüncüsü кең деңгейлі жауап деңгейсін. Бұл маркетинг план миллиондаған табыс көздерін әкеледі бізді. Мысалы, криптовалютты сатып алудың екі түрі бар. Бір мезетте сатып алуға болады. Мысалы, криптовалют $100 25 мың долларға шек. Мысалы, $100 қазір 800 криптовалют сатып алуы. Ол сразу бірден сатып алғанда оның екі түрі бар. Бірден сатып алуға болады, содан кейін бөліп сатып алуға болады. Бөліп сатып алуға болады. Мысалы, $100 $500 шек, 5 айға шек. Бөліп сатып алуға болады. А $1000 одан жоғары қарай 10 айға бөліп сатып алуға болады. Мен енді сіздерді президентімен таныстырып өттім. Енді келесі промоушндар мен жаңалықтар туралы біздің өз ойын жеткізетін спикеріміз осы бизнесті үлкен дәрежеде және әлемдік және экономикалық эволюция қауымдығының инвесторы MP206 марафонының қатысушысы вице президент Құлтынай ханымға сөз кезегін берсем деймін. Тыңдағандарыңызға көп рахмет. Қайырлы күн, құрметті қонақтар мен серіктестер. Мен Рахметова Құлтынай. Осы компанияға келгеніме 4-ші жыл. Вице-президент мәртебесіне жетуіме команданың арқасында. Сол үшін осы сәтті қолданып, серіктестеріме шексіз алғысымды білдіргім келеді. Мен сіздерге жақсы жаңалықтың жартысы ретінде жаңалықтар айтқым келіп отыр. Сіздерге мына криптоюнит бағдарламасының жеке кабинетіне тіркелген жағдайда сізге 100 криптоюнит балын сыйлыққа аласыздар. Бұл сый сәуірдің 30-ына дейін. Сізге жеке салымшының 8 ережесін, сосын үнемі еселеніп отыратын табысқа жетудің 8 қағидасын, әрбір салымшы нені білу керек, және тағы да басқа ілімдер бар. Ойып қайтсам. Енді құрметті серіктестер, қонақтар, мен сіздерге мына ойып дегенді түсіндіріп өтейін. Ойып дегеніміз орысшасы обучающий информационный продукт дейді. Бұл пакеттердің құны 50-ден басталады, 50-ден 25 мыңға шейін жеткілікті. Мысалға, сіздер аламыз десеңіздер, сіздерге жаңағы мынау 30-ға шейін үлгеретін жаңа сый бар ғой, жүз криптоюнит қалын беріп отқан сый бонусы, соған қосымша өздеріңіз мысалға мынау 100 юнитқа алуларыңызда болады. Мына юниттің құны $1 пара пар келеді. Мына 100 юнитқа сізге 800 крипто бонус береді. Ал егер мына 100 юнитің жоқ десеңіздер, бұны айға бөліп алуға болады. Міне 5 айға 20 юниттан әрбір ай сайын салып отыруға болады. Не болмаса, мына соның жаңағы мына бөлу бар, болмаса тұтас ақшаға, жаңағы тұтас юнитқа сатып алуға болады. Енді қарап тұрыңыздар, бұның да жаңағы мына мысалға маған мына 100 деген аз болады. Мен қазіргі таңда мынаның жаңағы біздің Макенің айтып кеткен мағлұматы бойынша мен мынадан 500 алғым келіп отыр дейсіз. Бұл 500-ге шейін, бұны 5 айға шейін бөліп алуға болады. Ал 500-ден жоғары сомаларды, сомадағы пакеттерді сіздер 10 айға бөліп аласыздар. Мысалға 1000 болса, оны ай сайын 100-100-ден бөліп аласыздар. Әрбір айда ақшаларыңыз болса, оны 10 айға бөлмей ақшам жетіп жатыр деп, оны алдын ала төлеп салуларыңызға да болады. Оның уақытына 10 айға қарамастан.
Ал мен сізге сіздерге тағы да бір жақсы компанияның промоушн айтқым келіп отыр. Ол біліктілік үшін экспресс бонус. Ол біздің мына компанияның крипто юнит бағдарламасының мерейтойына арналып 30-шы наурыздан осы жылдың 31-ші қаңтарына шейін беріліп отқан қосымша бонус алатын. Бұл промоушының қандай мақсаты бар? Бұл бірінші желідегі серіктеске мәртебесін көтеруге көмектесу. Промоушен 30-шы наурыздан басталды. Бұл жаңа да, жаңа бұрында тіркелген серіктестердің барлығы да қатыса алады бұған. Промоушенның шартын жаңадан тіркелген серіктестерде, жаңа бұрынғы тіркелген серіктестерде бастап алып кете алады. Мысалға, бұл біліктілік үшін экспресстен сіздер мынау қосымша берілген жедел бонусты 350 юниттан 150 юнитқа шейін алуларыңызға болады. Оны қалай алуға болады? Оны мен сіздерге мысалға мынау агент. Сіздер өзіңіз жеке кабинетіңізге 200-ден алып бірінші желіге 5 адам тіркесеңіздер, оған сіздерге уақыт береді. 25 күн ішінде. 25 күн ішінде тіркесеңіз, 5 адамды 200 юниттан тіркесеңіз, сізге компаниядан 350 юнит береді. Әрі қосымша сіздерге бірінші компанияның маркетингі бар ғой, бұрынғы маркетингі бойынша. Бірінші желіден сіздерге 8% беріледі. Сонда қарап тұрмыз. 350 юнит осы оған тағы жаңа бірінші 8%-дан алынатын 80 юнитіңіз бар. Сонымен қосқанда сіз 430 юнитті аласыз. Ал егер менің қалтамда 200 жоқ десеңіздер, сіз жаңа кабинетке тіркелдіңіз ғой. Сондықтан да сіз өзіңіздің қалтаңызда ақшаңыз болмаса да, өзіңіздің бірінші жеріңізге 5 адам болмаса да 10 адам тіркесеңіз де болады. Мынандай мүмкіншілікті айырып қалмау керек. Себебі 30-шы бұл мүмкіншілік 30-шы сәуірге шейін ғана. Енді сізге тағы да одан кейін мына компанияның жаңағы кеңесші деген бар. Кеңесшіден сіз бұның уақыты бар әр нәрсенің. Бұнда өзіңіз жеке салымыңыз 500 юнит болады. Бұған өзіңізден кейін жеке 5 агентіңіз болады. Оған берілетін қосымша бонусы 800 юнит. Ол 50 күн ішінде істелінеді. Одан кейін тура осыны қайталайсыздар. Менеджер бұның күні 100 күн ішінде өзіңіздің жеке салымыңыз 1500 юнит болады. Бұған қосымша алатын бонусыңыз 1700. Тағы да қосымша сіз мынау реферал дейді ғой, өзіңіздің мынау 7%-ыңыз бар, 8%-ыңыз бар. Содан қосылған ақшамен сіз көрдіңіз ба, бүгінгі таңда қай жерде мынандай ақша табуға болады. Одан кейін енді қалғандарын сізге шақырған кісілер болса, оны жеке дара шығып кетіп байланыста болып ары қарай түсіндіріп айтуға болады. Ал енді мына жерде мына маркетинг план компанияның түсінбегендеріңізге сосын кім шақырды сол жеке дара шығып сөйлесіп айта аламыз. Екіншіден бізде лакап деген бар. Лакап дегеніміз ол не? Лакап дегеніміз бонус балдарының босатылуы деген сөз. Мысалға былтыр 2019 жылы 30 наурызда сіз 100 юнитқа сіз 20 мың крипто бонус берді. Сол 20 мың бонусыңыз мынау 335 күн өткеннен кейін оның 1%-ы босатылады. Сол 1%-ыңызге сіз не істей аласыз? Сол 1%-ыңызды мынау өзінің мынандай тәртібі болады. Мына 1%-ы бізге компаниямыз бізге не үшін береді мына тәртіпті? Себебі мына 1%-ыңызды сіз бір жылдан бір айдан 6 айға шейін саласыз.
bir ayga salsanız, bir ayga salsanız o kilisi bir procent budan faiz göresiz. Jaŋa salgan sizde jaŋa 20 000 kripto bonusunuz var mı? Kripto bonusunuzun 1% sonunda 200 boladı. Gördünüz mü? Sol 1%'ınızı kitip salıp koyularınızda bolar. Buna lakaptı. Bu yendi bunu staking deyip ataladı. Staking salgan vaqtta qaytarılmışa. Staking'da salgan vaqtta bunu jaŋa men aytıp ötkendey, bir ayga salsaŋız 1% alasız, üç ayga salsaŋız 1.2% alasız. Al bunu bunu 24 ayga şeyin saluğa boladı. Bu bir sizdin mınaw kriptoŋız, kripto baŋızdan üstün tağda qosumşa sizler bal alasız da. Neke tonda mınanda mümkinçilik bar bizde. Al yendi jaqında bizde tağda bir jaqsı jaŋalıq boladı. Ol bizde VIP klub deydi. Bu elita klubunun mişeleri. Bu elita klubunun mişelerinin qanday erekşeligi var? Basqa bizim salımşılara qaragan kezde. Basqa salımşılara qaragan waqtta bu elita klubunun mişeleri ol jaŋağı qarşı investisiyalıq oku курстарынан 35-75% аралығында жеңілдік ала алады. Содан кейін бұл жаңағы дауыс беру дауыс бере алады осы компанияда. Содан кейін жаңағы бұның тағы қандай ерекше, бұнда жаңа майнинг деген болады. Жаңағы компаниядан жаңағы шығаны деп атқаны бот деген бар, аппараттар бар. Осыларға сонда алатында мүмкіншіліктер бар. Содан кейін bu kampanyanın müşterilik jarnaması, siz buna bu yeşil jasal water kampanya, bu anda müşterilik jarnalarda $10'dan $100'ın aralığında salat. Partnerimiz $10 salat, agentimiz bizim $20. Sodan gin $10'dan kısla verir. Salga vice prezident olsa 80 unit salatı, al prezidente 100 unit salat. Bunun erekşeligi neşin? Bizde жұмыс істеп жатқан өте белсенді серіктестеріміз барлығымыз бірге аламыз. Сондықтан да осындай ерекшеліктер солардың еңбегіне қарай, жұмысына қарай осылай компаниядан осындай жақсы пайда көреді. Осы компаниямызда өзіміздің компаниямызда блокчейніміз болады. Енді мына біздің компаниямыздың алға қойған мақсаты бар. Болашаққа зор, ниеті таза, адами армандары бар компания. Бұл компания өзінің мынау 5 жылдық мерейтойына арнап алтын монета шығарды. Мынау мерейтойына арнап. Ол ойыптың аты Gold Jubilee деп аталады. Bunun çıkarılan üç çiftliği sanmı çıkan bu altın monetamızın 35 gram 24 karat bunu bolaşakta bunun bizim kriptamızın bunu kalay olsun bunun da sonunda bağası olsun. Eğer bizde adamlar var bu akşası var adamlar var çok adamlar var akşası var adamlar hazırda osunda tağır zamanda қайда қаларын білмей отыр. Соларға осындай ескертулер айтып, осы біздің компаниямызда осындай жақсы жаңалықтар бар. Осындай айту бізді айтсақ, осы кісілерге мынандайды айтуға да болады. Енді біз мына осы 5 жылдың ішінде компаниямыз 14 жылдан мынау крипто юнитінің 1 жылдығының ішінде біз қандай жетістіктерге қол жеткіздік. Мінекі әлем бойынша 1.300.000-ден астам серіктестеріміз бар. 170 елден астам елдегі бизнес бұл. Сосын бұл компания бізге не беріп отыр? Инвестициялық және қаржылық білім беріп отыр. Сосын бұнда жаһандық бизнес мүмкіндіктер бар. Бүгінгі таңда бәріміз енді қазір үйде отырмыз.
осында жаңалықтарды, мына Facebook болсын, мына Instagram болсын, осы бір-бірлеріңізге жіберіп, осында мүмкіншілікті бір кісідей болып атсалысып, осында жаңалықты айтуға бәріміз атсалысақ деп сонда сондай шақырып отырмын сіздерді. Сосын мынау біздің тұру активтерінің құны бүгінгі таңда 400 миллионнан астам юнит болды. Енді құрметті серіктестер, айтылған мәліметтеріміздің қорытындысына, мәліметтерімізді қорытындылауға сөз кезегін сұрақтарыңыз болса, жауап беруге компанияның бірінші президенті аса қадірменді Жамиля Жапуповна ханымға сөздерін келеді. Ниет қорытындағандарыңызға рахмет. Жамиля Жапуповна. Да, саламатсыздар ма? Құрметті әріптестер, мен қазір сұрақтарыңыз болса, мына чатқа жазсаңыздар болады. Өте жеткілікті, қарапайым сөзбен Маке, Толпынай, вообще жеткіздіңіздер. Рахмет сіздерге. Так. Біздің бүгінгі кездесуімізде жаңа адамдар бар ма екен? Жаңадан келіп, алғаш рет тыңдап жатқан адамдар. Бір деген санды жазсаңыздар чатқа. Біз білеміз. Бұрынғы біздің өзіміздің партнерларымыз ба, әлде жаңадан келіп тұрған адамдар бар ма екен? Жақсы, жақсы. Бір адам болса да жаңа қонағымыз бар екен. Мүмкін кейбір адамдар әлі техникалық жағынан түсінбей жазалмай отырған шығар. Сонда да біз кішкене бөлек компаниялардан айырмасын айтып кеткім келеді. Біздің компаниямыз көп салалы халықтық инвестициялық қоғам. Көп многоуровневый краудинвестинг дейді, да? И жүйелі маркетинг дейді халықта. Көбісінде жұрт шошынады. Ой, бір-бірімізді шақырады екен біз. Міндетті ме, міндетті емес пе деп. Бұл жерде мен қорытындылап айтып кеткім келеді. Біздің компания ең алғаш халыққа білім жағын, қаржылық сауат жағын жоямыз, көмек береміз деп, көмек береміз деп мақсат қойғанбыз. Және біздің компанияның миссиясында 10-15%-ға деген жалпы халықты қаржылық жақтан түсінік беру, инвестиция не екенін жеткізу, және біздің қоғамға қатысуға шақыру. Енді бірінші түсіндіңіздер, біздің қоғамға келген адамдар ең алғаш білім алады. Екіншіден осы криптоюнит сыйақыға бонус ретінде беріліп жатыр бізде, да? Сол криптоюнит бұл әлемдік деңгейде цифрлық не акция, құнды қағаз болып жатыр, да? Алғашқы рет. Екінші білімден кейін екінші жетістік біздің компанияда бұл инвестициялық үлкен криптоюнит деген қорға қатысу, соның иегері болғаны. И үшіншіден бізде бизнес жолы бар. Бизнес жолында жалпылап айтып кетейін, бізде именно осы хабармен біз бөлісіп бизнесқа адамды шақырғанымызға өзіміздің маркетингіміз бар. Осы маркетинг арқылы көп адамдар бүгінгі күнде қаражат тауып отыр. Бұл енді міндет емес.
баса айтып кетким келет. Кээбир адамдар мен тек гана инвестиция салып коюп күтүп отурсам болому дегендер бар. Я, болады. Шакырмасаңыздар да болады. Бирок да мындай мүмкүнчүлүктү эгер биз халыкка жеткизбесек, ну өзүбүз эртең күнү өкүнөмүз. Үйткени компаниянын максаты боюнча 2028 жылга бир крипто юниттин багасын 1000 долларга чыгаруу. 1000 доллардан аса 1250 деп биздин жоспарымызда жазылып тур максатымызда. Сондуктан да жаңадан жаралып келе жаткан жаңы багыт бул жакшылап түшүнүп кайта-кайта биздин осы презентацияларга келип сурактарыңызды коюп өзүңүзгө катысты жоопторду алууга мен усунстайтын эдим. Бүгүнкү күндө биздин именно компаниябыз алгач кирет алемде мына блокчейн аркылуу кундуу кагазды усунстап отур. Бунун миндеттүү өсөтүнө, багасы өсөтүнө сенем. Өйткени биздин жоспар боюнча мына айтылган бизнестерден биз 35%'a дейінгі табысты ғана таратып береміз, да? 35%. Қалған 65%'ы қайтадан жаңадан бизнестерге салынып, жаңадан жаңа активтер қосылады біздің қапшығымызға. Сондықтан да біздің бизнес міндетті түрде жылдан жылға бағасы өсет. Мынау крипто юнит әлемінде біз именно блокчейні бар ең алғашқы ай сайын табыс түсетін жаңа бағыт болып жатырмыз. Сондықтан да біздің компанияның болашағы керемет деп ойлаймын. Біздің именно жүйелі маркетингтен басқа, да, сетевой маркетинг дейміз, айырмамыз. Біріншіден біз жылдан жылға адам іздеп отырмаймыз. Біздің шенелі ғана криптоюнит санымыз бар. 80 миллиард шығарылған. Бүгінгі күнде 10 миллиардын компания жеке меншік өзінікі болады. 30 миллиардын жақын уже сатылып қойды. Тең жарымы қалған 40 миллиарды сатылып өткенден кейін біз бұл адам іздемейміз. Екіншіден, біз уже крипто биржаға шыққан кезде біздің криптоюнитті біз адам шақырмасақ та уже биржадан сатып алады. Биржадан сатып алған адамдар, олар да біздің қоғамға кіретін болады. Сондықтан да мынау 80 миллиард криптоюнит сатылып біткенден кейін, біз именно жабық боламыз. Уже біздің қатарымызға тек қана сіздер өзіңіздің криптоюнитіңізді сатып, сіздің орныңызға біреу кірмесе, артық адам кіре алмайды. Бұның болашағы зор. Осы жабық клубтың біздің ішінде болашақта көп деген қаржы жағынан бостандыққа шығамыз, да, шығатын адамдар, миллионерлер болады біздің қатарымызда. Өйткені, именно жоспары сондай. Айдан айға, жылдан жылға бізге қадымкіде зауыт, жаңа бизнестер қосылып, активтеріміз өсіп жатыр. Сондықтан да қайттан белгілеп айтып кететін едім. Біз жаңа көріністі әлемге көрсетіп жатырмыз. Бұға дейін мына Хавратовтың жаңа экономикалық әлемдік мына эволюция деген бағдарламасында осы сияқты бағдарламаны ешкім ұсыныстаған емес. Біз ең алғашқы болып алғашқы қадамдарымыз, но болашағы өте керемет біздің компанияның. Так, сұрақтарыңыз болса жазсаңыздар. Жақында өзіміздің блокчейніміз шығады. Бізде Гений финанс деген ойынымыз бар. Оны да мына онлайн режимге өткізіп, именно инвестициялық жағынан ойын ретінде жұрттың көзін ашып, жаңадан түсініктерді береді қаржы жағынан. Ол ойында қосылады. Болашағымыз енді керемет. Тек қана біз қазір өзіміз ең алғаш өзіміз түсініп, және айналамыздағы адамдарға
Olsun olsun stop. Ösümüz gerek. Bir kездерде Microsoft'ta компанияларда Bill Gates'in компанияларда осы неден гараждан басталганда ким Alibaba дейміз Jack Ma ол кісі өз ауылынан бастаған екен. Крипто юнит қашан компания сатып алады 1 доллардан дейді. Енді биылғы жоспар бойынша жылдың аяғына дейін біз санымыз, партнерлардың саны көбейіп 10 миллионға жетсек, біздің крипто юниттің бағасы уже міндетті 1 доллардан асады. Сіз екінші этапты алдыңыз ба? Екінші этап 2000 крипто бонус, хавратсын жеке басын сыйы дейді. Окей. Аха. Я этот былтыр март айында крипто юнит программамыз басталған. Сол 350 күн әрбір ойыпты сатып алғанда ішінде крипто юнит саны бар. 350 күн өткенден кейін 1% босатылады. Бір, сол босатылған пайыз крипто юнитті біз аусуға, да, басқаша айтқанда өзіміздің жеке іштегі сатылымға қойсақ болады. Крипто юнитті біз өзіміздің ақша юнитке аусамыз. И айдан айға қосылып тұрады. Құлтына айтып кетті ғой. Да? Қазір жаңадан келіп жатқан адамдарға сол босатылған крипто юниттен алып мынандай санға и өзіміздің мына ойыптегі крипто юниттен де алыңдар деп сол екі жолын ұсынсаңыздар, ол адамдар уже где-то осы жылдың аяғына дейін мүмкін күмәні бар шығар, мүмкін ақшам жоғалмасын деп ішінде күдігі болса, мына босатылған крипто юниттердің санын күзде ме сатып түгел ақшасын қайтарып алса болады. Отыншы жылы біз Skyway технологиясын үлесін сатып алғанбыз. Ол енді қашанда сол Skyway жолдары іске асып, бір жерде адрестік проект құрылып, жол салынып, жұмыс істей бастаған кезде біз Skyway-ден сол кезде ғана табыс аламыз. Ал енді мынау крипто юнит программасында көріп атыстар, мынау айда сатып алса, кейінгі айда біз уже лояльный бонусын алып отырамыз. Так, тағы қандай сұрақтар бар? Жоқ. Онда сіздердің рұқсатыңыздармен бүгінгі презентациямызды аяқтаймыз. Кешкісін сағат 8-де орысша тілінде бола өтеді. Жаңа адамдарды сол презентацияға да шақырсаңыздар болады. Өзіңіз де қатысыңыздар. Қайта-қайта тыңдап, өздеріңіз терең түсініп алыңыздар. Рахмет. Біздің бүгінгі кездесуімізді аяқтаймыз.